Қадырлы көрермен, біздің әрмен қарай жаңалығымыз брифингпен жалғасады. Сөз кезегін әріптесіме берем. Бүгінгі тақырып Қостанай облысының әлеуметтік экономикалық дамуы жайлы болмақ. Маржан, қалыңыз алай. Рахмет, Азамат. Құрметті әріптестер, орталық коммуникациялар қызметінің ақпараттық алаңынан баспасөз мәслихатын бастаймыз. Сонымен кезек Қостанай облысының әлеуметтік экономикалық дамуы жайлы білуге келді. Өздеріңіз білесіздер, Қостанай облысы елімізде астығымен танымал. Десекте, соңғы уақытта өңірде тау-кен өндірісі қайта өңдеу бағытында, әсіресе көлік құрастыру саласында ауқымды жобалар жүзеге асырылуда. Машина жасауды жеңіл автокөлік модельдерінің түрі көбейді. Республика өндірілген барлық автокөліктің 61% Қостанай облысына тиесілі. Жыл басынан бері 75 мың автомобиль жиналды. Более подробно об итогах социально-экономического развития Костанайской области расскажет Аким Кумар Аксакалов. Кумар Ергебайлы, қош келдіңіз, саламызға. Сөз кезегі өзіңізде, мархабат. Рахмет. Құрметті брифингке қатысушылар, мемлекет басшысының тапсырмалары аясында біздің барлық іс-әрекеттеріміз өңірдің негізгі салаларында құрылыс индустриясында тұрақты даму қарқынын қамтамасыз етуге және сақтауға халықтың өмір сүру сапасы мен жұмыспен қамтылуын арттыруға бағытталған. 2023 жылғы 10 айдың қорытындысы бойынша облыста негізгі макроэкономикалық көрсеткіштерге қатысты 10 динамика тіркелді. Мәселен, өндеу өнеркәсібі 16.1%, құрылыс 21.5%, инвестициялар 7.4%, сауда 3.9%, көлік 3.6%, тұрғын үй пайдалануға енгізу 4.3%-ке өсті. Ауыл шаруашылығы 20.7%-ке төмендеді. Орташа айлық 21.2%-ке өсіп, 290 теңгеге жетті. Әр салаға жеке тоқталсақ. Өнеркәсіп. Өнеркәсіп көлемі 2 триллион теңгеден асты. Айтарлықтай өсім өндеу өнеркәсібінде тиесілі 16.1%, оның ішінде машина жасау өндірісі 33.9%, тамақ өнімдерін 10.5%, және сусын өндірісін 5.5%-ке ұлғайту есебінен қамтамасыз етілді. Машина жасауда жеңіл автокөлік модельдерінің түрі көбейді. Республикада өндірілген барлық автокөліктің 61%-ы Қостанай облысына тиесілі. Жыл басынан бері 75 мың автомобиль жиналды. Біздің алдымызда мемлекет басшысы өз жолдауында атап өткендей, елдің берік өнеркәсібін құру міндеті тұр. Сондықтан өндеу сектордың жедел дамуына басты назар аударылатын болады. Поручение главы государства будет исполнено за счет и реализации новых индустриальных и инновационных проектов. К примеру, ТО «Сарарка Автопром» реализует проект по мелкоузловому производству автомобилей «Chevrolet Onix» мощностью 30 тысяч единиц автомобилей в год, стоимостью более 23 миллиардов тенге инвестиций и созданием 400 новых рабочих мест. Проект готов, практически мы его на стадии реализации. Как эффект, увеличение объемов производства на 20%. В текущем году на территории индустриальной зоны также планируется запуск 2 проектов. Первый – это по производству кабин для тракторов. Стоимость этого проекта 8,3 миллиарда тенге. Как эффект, ежегодное поступление в бюджет 180 миллионов тенге. И по производству кузовов надстроек коммунальной техники 180 новых рабочих мест появляется на этом проекте. Развитие отрасли характеризуется также реализацией новых проектов. Так, 11 ноября текущего года был дан старт строительству нового автозавода «Киа». Объем инвестиций составит 90 миллиардов тенге, мощность 70 тысяч автомобилей в год, будет создано 1500 новых рабочих мест. Хочу отметить, что компания Kia впервые в истории делает прямую инвестицию в совместное предприятие и строительство завода за пределами Республики Корея. Первый автомобиль сойдет с конвейера уже летом 2025 года. Также начинаем строительство локализационного центра по производству автокомпонентов. Стоимость 13 миллиардов тенге с созданием свыше 800 новых постоянных рабочих мест. Приступаем к разработке проекта по строительству завода по производству горячебрикетированного железа. Налоговое отчисление, бюджет от данного проекта, когда он будет реализован, составит порядка 60 миллиардов тенге в год. Дополнительно будет создано свыше 1000 новых постоянных рабочих мест. В целях обеспечения сопутствующей инфраструктурой планируем строительство транспортно-логистического центра,
работающего по принципу сухой порт. Сумма инвестиций составит порядка 37 миллиардов тенге, будет создано 350 новых постоянных рабочих мест. Положительным эффектом от реализации проекта станет создание международного транспортно-логистического хаба, а также ежегодные поступления в бюджет в размере 3,5 миллиардов. Вблизи города Аркалыка на месторождении Маятас ведутся геолого-разведочные работы для определения запасов твердых полезных ископаемых. В последующем, когда, если запасы будут подтверждены, будет построен горно-обогатительный комбинат стоимостью порядка 315 миллиардов тенге. В результате реализации проекта налоговые отчисления бюджет составят порядка 37 миллиардов тенге. Следующий проект – это сталеплавильный завод в городе Кустанай. Мощность 1 миллион тонн продукции. Созданием 600 новых постоянных рабочих мест будут выпускаться новые виды продукции, способствующие увеличению импортозамещения, это катанка, проволока и другие металлические изделия. Во исполнение поручения президента Касым-Жомарта Кемелевича Токаева об увеличении доли возобновляемых и альтернативных источников энергии в следующем году начнется строительство газопоршневой электростанции мощностью 40 мегаватт, стоимость 20 миллиардов тенге и первой в области солнечной электростанции мощностью 22 мегаватта. Объем инвестиций 13,4 миллиарда тенге. В этом году до конца года запускаем в эксплуатацию ветровую электростанцию мощностью 48 мегаватт, стоимостью порядка 24 миллиардов тенге вблизи города Аркалыка. Как эффект, ввод данных объектов в эксплуатацию увеличит выработку собственной электроэнергии области на 110 мегаватт или на 32% дополнительно. Внедрение возобновляемых источников энергии окажет положительное воздействие на повышение уровня надежности энергообеспечения, будут сокращены выбросы углекислого газа в окружающую среду, а также созданы новые рабочие места. В целом, на ближайшую перспективу в области сформирован пул из 47 проектов на сумму порядка 3 триллионов тенге с созданием свыше 11 тысяч новых рабочих мест. По итогам 2023 года ожидаем, что валовый объем обрабатывающей промышленности будет увеличен на 10-15%. Инвестиция. Ел президента Атабайткунды инвестиция тартудан тиімді жүйесін құру қажет. Есептік кезеңде облысқа 7-4% өсіммен 393 миллиард теңге инвестиция тартылды. Оның 80% жеке инвестиция. Ағымдағы жылы шамамен 216 миллион ақш доллары тікелей шетелдік инвестиция тартылды. Инвестициялық тартымдылықты артыру үшін біз инвесторларды қолдаудың өндірістік, көліктік және сервистік инфрақұрылымның жетілдіруді жалғастырамыз. Ауыл шаруашылығы. Жыл басынан бері ауыл шаруашылығы өнімінің жалпы өнімі 611 миллиард теңгені құрады. Биыл ауыл шаруашылығы үшін ең қолайсыз жыл болды. Бәріміз білеміз, астықты молынан жинаймыз деген жоспарымыз болған еді. Дегенмен де ауа райының құрт өзгеруіне байланысты егін жинау жұмыстарына көп кедергі келтірді. Жауын шашынның орташа жылдық нормасы 2 еседен асып 180 миллиметр көлемінде жауын жауды. Осыған қарамастан мемлекетті қолдау шаралары арқасында келесі жылға егіс жұмыстарына қажетті қор жиналды. Көктемгі дала және егін жинау жұмыстарына қомақты бюджет қаражаты бөлінді. Салаға 11% өсімен 84 миллиард теңге инвестиция тартылды. 2024 жылғы өнімге қажетті тұқым 100% толтырылды. Мал азығы да толық дайындалды. Осылайша қазіргі таңда халықты азық түлікпен қамтамасыз етуге мүмкіндігіміз бар, өйткені барлық өнімді өзіміз шығарамыз. Әрине, біздің басты мақсатымыз жыл сайын өндіріс көлемін арттыру, бұл жұмыс жалғасатын болады. Соның ішінде мал шаруашылығын дамыту. Облыста сүт және сүт өнімдері бойынша импортқа тәуелділікті төмендету, өз өндірісін ұлғайту мақсатында жыл сайын кемінде 10 жаңа ірі өнеркәсіптік сүт тауарлы фермалары салынатын болады. Алғашқы сүт тауарлы фермасының 7 жобасы іске асыру басталды.
Жана өнеркәсіптік сүт фермаларын енгізу ұйымдастырылған шаруашылықтарда өнім өндірісін 30%-ке ұлғайтуға мүмкіндік береді. Мемлекет басшысы атап өткендей, басты міндетіміз алдағы 3 жылда өнеркәсіп кешеніндегі өндірілген өнімнің көлемін 70%-ке жеткізу. Өткен кезінде 351 миллиард теңгеге жуық азық-түлік өнімдері өндірілді. Бұл өткен жылын мен салыстырсақ 10,5%-ке артық. Мемлекет басшысының тапсырмаларын орындау үшін өңірде мынандай инвестициялық жобаларды іске асыру жоспарланып отыр. Бұршақ дақылдарын қайта өндеуге бағытталған толық циклды кайдзен жауапкершілік шектеулі серіктестігі зауыты пайдалануға беру сатысында өндіріс қуаттылығы жылына 100 мың тоннаға дейін жаңа 70 жұмыс орны ашылады. Ірі түрік холдингін тарта отырып, бұршақ дақылдарын қайта өндеу зауытын салу жөніндегі жоба да маңызды болып табылады. Жобада дәнді және бұршақты дақылдардың барлық түрлерін өндеу көзделген. Зауытын қайта өндеу қуаты жылына шамамен 140 мың тонна құрайды, 100 жаңа жұмыс орын ашылады. Кәсіпорындар облыста шығатын бұршақ дақылдарын барлық көлемін өндейтін болады. Сондай-ақ басқа өңірлерден де сатып алуды да жоспарлап отыр. Проведен технический запуск фермы по производству сухого кобылевого молока мощностью 40 тонн сухого молока в год стоимостью 10 миллиардов тенге. При выходе на полную проектную мощность будет здесь создано порядка 100 новых рабочих мест. С вводом фермы в области появился новый уникальный вид продукции, который при длительном хранении не будет терять своих качеств. В настоящее время товар проходит сертификацию. Для наших предков кумыс был важным продуктом, сохраняющим здоровье и избавляющим от тяжелых недугов. Сухое молоко по качеству будет приближено полезным показателям саумала. Благодаря новым современным технологиям мы можем не только сохранить это наследие, но и вывести его на новый международный уровень. Следующий проект – это комплекс по производству сыров 10 новых видов с привлечением известного немецкого производителя Deutsches Milchkontor. Введение нового объекта позволит нарастить производственные мощности и обеспечить рост объема производства сыров в 1,5 раза по области. Это также отразится на снижении импорта зависимости. Стоимость проекта более 7 миллиардов тенге, мощность 2000 тонн продукции. С запуском нового завода мы увеличим долю переработанного молока в области с 46% до 60%. Закроем потребность местного населения в сырах. Завод будет запущен в начале следующего года. Кроме того, имеется договоренность об экспорте данной продукции в Германию. В 2024 году начнется строительство фабрики по производству кондитерских изделий. Эффект увеличения объема производства на 17 тысяч тонн. Инвестиции составляют 13 миллиардов тенге. Свыше 260 новых рабочих мест появляется. Это женщины в основном будут трудоустроены. Также работаем над реализацией проекта по глубокой переработке зерна пшеницы, где будут производиться крахмал, глютен, сиропы. Стоимость этого проекта порядка 50 миллиардов тенге, мощность 330 тысяч тонн переработки пшеницы, созданием 600 новых рабочих мест. Создание новых производств в сфере АПК позволит повысить качество отечественной продукции, расширить ассортимент товаров и, самое главное, повысит продовольственную обеспеченность. Тұрғын үй құрылысы. Құрылыс саласы өңір экономикасында тұрақты өсіп келе жатқан саланың бірі. Тұрғын үй құрылысын қарқынын артыру жалғасуда. Ағымдағы жылдың соңына дейін 450 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға беріледі. Бүгінгі таңда 413 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Өсім 4,3%, яғни 3,5 мың отбасы тұрғын үй жағдайларын жақсартатын болады. Құрылыс тек облыс орталығында мен қалаларда ғана емес, аудандарда да жүргізіліп жатыр. Бұл мақсаттарға 28 миллиард теңге бөлімді, қаражат көлемі өткен жылмен салыстырғанда 2 есеге көп. Жастарды тұрғын үймен қамтамасыз ету үшін Қостанай жастары бағдарламасы белсенді іске асырылуда. Биыл біз бағдарлама ауқымын кеңейтіп,
қаржыландыру сомасын 3 есеге арттырдық. Бөлінген 2 миллиард тенге есебінен кемінде 140 отбасын тұрғын үй жағдайлары жақсаратын болады. Жолдар. Президент өз жолдауында көлік логистика саласы елдің экономикалық даму локомотивтерінің біріне айналуы тиіс деп атап өтті. Елдегі автомобиль жолдарын ең үлкен ұзындығы ол Қостанай облысында 9179 километр. Ағымдағы жылы автожолы саласының бюджеті 56 миллиард теңгеге жетіп отыр. Бұл өткен жылғы деңгейден 30%-ке артық. Биылғы жылы 700 километр автожолы және 94 елді мекенде 300 көше жөнделді. Жүргізілген жөндеу жұмыстарының нәтижесінде жақсы және қанағаттандырарлық жағдайдағы автомобиль жолдарының үлесі 87%-ті құрады. Сумен жабдықтау. Қазақстан Республикасы президентінің тапсырмасына сай қалалар мен аудандардың тұрғындарын 100% ауыз сумен қамтамасыз ету қажет. Ағымдағы жылы сумен жабдықтау бойынша жалпы сомасы 22 миллиард теңгеге жуық 69 жоба іске асырылды. 2023 жылдың қорытындысы бойынша 37 жобаны пайдалануға беру жоспарланып отыр. Нәтижесінде 2023 жылдың қорытындысы бойынша ауыл тұрғындарының сумен жабдықтауы 86.6%-ке дейін жетпек. Жылумен жабдықтау. Ағымдағы жылы жылумен жабдықтау желілерін қайта жаңғырту бойынша жалпы сомасы 14 миллиард теңгеге болатын 19 жоба іске асырылды. Бұл тағы да былтырғы жылмен салыстырсақ 7 есеге көп. 21.4 километр жылу желілері қайта жаңғыртылды. Бұл желілердің тозуы 2.5%-ке төмендетуге мүмкіндік берді. Қазақстан Республикасы президентінің 2029 жылға дейін сайлау алды бағдарламасын орындау үшін жылумен жабдықтау желілерін тозуын 43%-ке дейін төмендету жөніндегі жұмыс жалғастырылатын болады. Сапалы интернеттің болуы маңызды мәселе. Осы жылдың тамыз айында ұялы байланысты дамыту бойынша меморандумға қол қойылды. Қазақтелеком акционерлік қоғамымен облыс орталығындағы жаңа буын 5G интернеті бойынша Билайн компаниясына ауылдарды жоғары сапалы 4G мобильді интернетпен қамтамасыз ету бойынша. Бүгінгі таңда 492 ауылдық елді мекеннің 331-де сапасы жақсы байланыс бар. Байланыс операторымен бірлескен жұмыстың қорытынсы бойынша 4G стандарттағы мобильді интернет деңгейі 2026 жылдың соңына қарай 100% жеткіземіз. Жылына ең кемінде облыс бюджеттен 1 миллиард теңге бөлініп, мачта қойылады, оған қажет ететін құрал қойылады. Мына компаниядан сол кезек-кезекмен 2026 жылына қарай 100% бүткіл ауылдарда жақсы интернет болайын деп тұр. Теперь немного о социальной сфере. В целях недопущения роста безработицы в текущем году уже оказано содействие в занятости 40 тысячам граждан. До конца года охват составит 42 тысячи человек. Для оказания поддержки молодежи в развитии бизнеса, согласно поручению главы государства, предоставляются льготные кредиты под 2,5% годовых в размере до 5 миллионов тенге. На эти цели предусмотрено 900 миллионов тенге для 180 молодых граждан. В рамках реализуемых национальных проектов с начала года создано 19,5 тысяч рабочих мест, в их числе почти 13 тысяч на постоянной основе. Принимаемые меры благоприятно отражаются на сдерживании уровня безработицы, который по итогам третьего квартала текущего года составил 4,7%. Образование. Объем финансирования сферы образования вырос на 17% и на текущий год составил почти 180 миллиардов тенге. Ведется строительство 3 школ на 1980 мест. В областном центре открыл двери дворец школьников Ай-Кустанай, где 1300 школьников смогут развивать свои знания и способности в различных сферах. До 2025 года запланировано строительство 9 современных школ на 7,5 тысяч мест, 8 из которых в рамках проекта «Комфортная школа».
Результатом проводимой работы является повышение качества образования. Так, по итогам международного исследования ПИЗа наша область заняла второе место в республике. Здравоохранение. Финансирование сферы медицины в текущем году составило 109 миллиардов тенге, что на 26% больше уровня прошлого года. В рамках национального проекта «Модернизация сельского здравоохранения» в декабре будут открыты 6 медицинских объектов. В 2024 году планируем начать работы по строительству еще 19 медорганизаций на селе. Проводится работа по привлечению медицинских кадров в регион. С начала года в область прибыло 160 врачей, из них молодых выпускников 84, из других регионов республики 76. Для тех, кто хочет работать в нашей области, выплачиваются подъемные в городской местности 3,5 миллиона тенге, в сельской местности 5 миллионов тенге. В 2023-2024 годах планируется привлечение не менее 100 врачей ежегодно. В результате проводимые в области мероприятия положительно влияют на динамику основных показателей здоровья. Так, по сравнению с прошлым годом снижены показатели младенческой смертности на 30%, материнской смертности на 20% и смертности от болезней системы кровообращения на 16%. Отмечен естественный прирост населения на 1124 человека. Хурметті журналистер, бұл біздің облысымыздың даму туралы қысқаша мәліметтер. Енді сұрақтарыңыз болса, жауап беруге дайынмын. Рахмет. Рахмет, әкім мырза. Әріптестер, өңірдің жетістіктері, дамуы қандай салада болады? Қадірлі көрермен, біздің әрмен қарай хабарымызды жалғастырамыз.